Қайырлы күн, құрметті менің көрермендерім, сіздермен бірге Жазира. Бүгін глютенсіз жүгері ұнынан нан жасайтын боламыз. Бізге керекті заттар 140 грамм кефир немесе айран және бір жұмыртқаны салып, жақсылап араластырып аламыз. Достар, менің видеом ұнаса, пайдалы болса, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Мен өте қуанышты боламын. Бұл нан диета ұстап жүрген кісілерге, попы тамақтанып жүрген кісілерге өте пайдалы, өзіме ұнады, сіздерге де ұнады деп ойлаймын. Мына жерде енді құрғақ массаларымызды барлығы мөлшерімен жазылған бөлек ыдысқа араластырып аламыз. Күріш ұны, жүгері ұны, сода және тұзды. Сосын барып айран мен жұмыртқаның қоспасына жайлап салып араластырып аламыз. Нанның дайындалуы өте оңай, дәмі де керемет. Жеуге жақсы. Осылай барлығын асықпай, түйіндері қалдырмай араластырып аламыз. Сосын барып кез келген үйдегі формаға құйып аласыздар. Және қызып тұрған пешке менде 20 минутқа пісіп шықты. Енді сіздің пешіңізге байланысты. Достар, каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруларыңызды сұраймын. Менің дамуыма солай үлес қоса аласыздар. Мінекей нанымыз пісті. Нанды толықтай суығаннан кейін кескен дұрыс. Арасы әдемі үлпілдек көтеріліп пісті, жұмсақ. Мінекей. Сіздерге де жасап жеуге кеңес беремін. Келесі видеода көріскенше қош сау болыңыздар.